көзін көрген сөзін естіген көркем сынның көсемі сағат әшімбаев болды бірақ оның көп уақыты қоғамдық іске мемлекеттік қызметке кетті армысыз ағайын бүгін сағат әшімбаев шығармалар атты кітапты талдауға жиналып отырмыз үркерге әлия бөпежанова ләйлә мұсалы және көлбай адырбекұлын шақырып отырмыз үркерге қош келдіңіздер жарасқан әбдірәшів сағат әшімбаев туралы Мақта өлең жазам ба деп жүргенде жоқта өлең жаздырғаның неткенің деген өлеңі бар екен бұл кісі 44 жасында 1991 жылы дүниеден озды жалпы біздің қазақта күләш байсейітова 45 жасында мұқағали мақатаев 45 жасында тағы басқаларда өмірден ертерек өткеннен кейін 45 жаста аңызғып айтады енді сағат ағамыз сәл бір жыл бұрын дүниеден озған екен бірақ біз бәріміз көзін көрдік осы отырғандар а соның ішінде қоян қолтық араласқан әлия бөпежанова бұл кісілер бір майданның адамдары ағалы қарындасты болып қазақ әдеби көркем әдеби сынына еңбек етті сонымен бірге қоғамдық ойларында да ұқсастықтар ерекшеліктер бар деп сізді әлия әдейі шақырдық осы сағат ағаны алғаш қандай ә... жағдайда қай кезде көрдіңіз өзі бір түрінен болмысынан жүзінен көзінен бәрінен бір парасаттылықтың бір ә, самалы есіп тұратын адам ғой ә, сізге қалай әсер етті Аға, өте жақсы ұстадың қасиетін біріншіден сағат аға туралы осындай хабар түсіріп жатқанына өткен үлкен, үлкен ұрзашылық. енді сағат ағаны ең бірінші мен сы деген кітап арқылы таныдым бізде қалай алдымен кітабымен танысасың ғой мен сол елде сарсуда қазір саудакен сонда бізде үлкен кітапхана болатын кітапхана кітап, кітап дүкені ғой енді соған барғанда жаңа кітаптар осы өте көп түсетін сол бір жолы барсам сөреде сын мұраты деген бір шағын ғана кітап тұр екен сағат әшімбаев деген содан алып ыы сын кітабы содан алып оқыдым мен ойладым мен де, ө, бір енді кен, бір үлкен кісі екен деп оқып шыққаннан кейін бір үлкен сондай толысқан адамның кітабын оқыған сияқты болдым содан кейін алматыға келгенде ыыы мен бір аспирантураға түсіп ө, саттар ерубаевтың мәңгілік өмір туралы жыр туралы бір эссе жазғанмын сол ыыы жұлдызға бұрын жа мақалалар жіберіп тұрамыз одан жауап келмейді содан бір жолы жазушылар одалығының жанынан өтіп бара жатырмын жүрегім дүрсіздеп осы ойладым осы жұлдыз журналына кірейінші деп сосын жа мақаламды алып, <coughs> алып келдім алып келіп үшінші қабатқа көтерілсем ы жұлдыз журналында бір кісі отыр екен айтты ыы сын сағат әшімбаев пен шөмшібай сариев екен ол кісілердің бар екенін де білмеймін бірақ олар қазір үзіліске кетіп қалды деп айтты сол мақаланды қалдырып кет дедім қалдырып кеттім ол кезде мен қайнар деген баспада жұмыс істейтін едім содан ертеңіне сағат бір он екілердің кезінде телефон шылдырайды әлия ма әлия айналайын мен сағат ағаңмын әшімбаев дейді шын к мен құлап қала жаздадым осындай осындай сен мақаланды қалдырғаннан екейнсің сен келіп кете аласың ба дейді бардым сосын кірдім сағат ағай отыр екен бірінші рет көргенім бір, бір сондай келісті маңдайы кереғарыс бір керемет очкиі бар ыыы сол көзқарасы бір сондай салиқалы кісі отырды сосын кел отыр деді шағын кабинетте отырдым содан кейін айтты айналайын мақалаңды оқыдым деді эссеңді оқыдым деді өте маған ұнады деді сосын менен сұрай бастады мен негізінен қазугуды емес қыздар университетін бітіргенмін ғой қайдан шыққан сұрақты беріп жатыр беріп жатыр жас кез деген бір батыл кез сартылдатып жауап беріп отырмын сосын былай деп айтты айналайын деді әлия мен сенімен танысқаныма өте қуаныштымын деді маған сен бізге автор бол деді жарайды мына бір кітапты берді мына атын айтпай ақ қояйын енді мына кітапқа пікір жазып әкелесің бе жазып әкелейін қашан жазып әкелесің мен айтмын үш күнде деймін сөйтсем жоқ үш күн емес бір он шақты күнде жазып әкел деді ол кітапты алып барып оқып түнімен отырып он бет жазып алып келдім ғой сосын келіп алып мақаламды ой тез әкепсің ғой жарайды аға деп сосын сағат әшімбаев тапсырма бергеннен кейін жаңғала ма жаңағы соны ашып қарап отыр он бет қой бір кітапқа қарап отырып да көзінің астымен қарайды былай сосын әлия деді сынап қарағандай саған роман не ұнамады ма деді маған сосын аға мен жаздым ғой дедім қайтадан Қа қарап отыр да саған не роман түгі ұнамады ма деді аға сосын аға мен жаздым ғой деп қидығып қалдым да жаңағы жарайды деді сосын кеттім тағы да тапсырмалар бер сосын бір айдан кейін ба жұлдызға жаңағы мақалам шығады ғой менің сосын маған айтты жігіттер айтты әлия сенің рецензияң шығты деп сосын барып ол кезде жұлдыздың соңына керемет рецензиялар шығады жұлдыздың соңы сын мақалалар соң рецензиялар алып, алып қарасам жұлдыздың мынадай журналдың көлемін білесіздер ғой мынада бір баған келесі жарты ақ баған ананы оқимын шолт ете қалады оқимын шолт ете қалады сосын ойлаймын мына сағат аға деген қызық екен өзі маған тапсырма береді мен оны өліп тауып жаздым мұнысын істеп жоқ бір төртінші рет бесінші рет оқысам жоқ мақалам жап жақсы жағы ыы ә, жақсы тұстарын айтқан содан кейін мен сынаған жерлерді сондай мәйін әдемілеп келтірген сосын бесінші рет оқығанда оқыдым да рыза болдым сосын сонда менің сағат ағайдан алған бірінші менің сабағым сын қандай болу керек деген содан кейін со автор болып тұрдым содан осы сынға менің келуіме сағат ағаның тікелей әсері болды ғой деп ойлаймын содан кейін сағат аға үм, көп ұзамай ы жас алашқа ауысып кетті зам редактор болып сонда да хабарласып тұрдық заказ береді одақта ол кезде өте қызу өмір өздеріңіз білкірейсіздер сол премумдар болады бір секциялардың отырыстары болады сонда сағат ағай мен бірге жүреміз бәріміз мен емес жас сыншылар бәріміз ол кезде сонда сағатай біздің лидеріміз соңында жүреміз жағы, шөжелер сияқты сонда өзімен тең сөйлеседі да жаңағы тең сөйлеседі жаңағы әрбір жазған дүниеңе әлия сенің мынауың екен мынаны сен өте жақсы айтыпсың мен оған мыдай деп Сонда керемет пікір алысулар болды ыыы содан кейін бір қызығы сағат ағай ыыы жастан ол кезде ленин жас қой беймәлім себептермен ол жаспыз онша білкір емес жұмыстан кетті неге екенін білеймін и сосын бас редактормен арасында келіспеушілік болды білмедім солай кетті содан кейін жалын баспасына келді жалын баспасына орын орынбасар болып келді ме жоқ әлде қатардағы редактор болып келді ме сонда мен жалын баспасында істейтін едім ол кезде сын және жастармен жұмыс бәріміз қуанып сағат ағай отырған жер базар ғой рухани базар сонда бірге жүреміз бірге тұрамыз жаңаы түскі неге бірге барамыз содан кейін сол кезде кітап деген қат өздеріңіз білесіздер сонда қарабазар дейтін болатын мына гагарин даңғылының бойында мен қиысқан жерінде әрбір сенбі жексенбі сайын үлкен базар болады ол жерде қадыр ағай жүреді кітап сүйгіштердің бәрі жүреді әубәкір ағай өтежан ағай біркесе соны базарға барамыз бірге сағат ағаймен ол кісілер мынадай несі бар үлкен бір сумкасы бар соң кітаптар салып алады айырбастайды үйтеді бүйтеді сол кісілермен бірге жүремін ы сол кезде сағат ағамен кітап алмасып н парадовскийді сағат ағай еді маған берген сағат ағай мына жас сыншылардың мәселесін өте қатты айтады біз жаңаы үйсіз күйсіз жүреміз кітабымыз шықпаған соны жаңағы мақалаларынан үзінді оқиды мынадай ойды кім айтады деп жаңағы секцияның отырыстары болады пленумдар болады сонда сосын кейін мың тоғыз жүз сексен бесінші жылы халықаралық сыншылардың үлкен жиыны болды алматыда ол бір үлкен жиын болды соған дайындық барысында сол сағат ағаймен үлкен сұхбат жасадық онда тек сынның мәселесі емес бүкіл қоғамның мәселесі айтылады сағат аға дидахмет екеумізді үйіне қонаққа шақырды ә, сонда үйіне қонаққа бардық сонда бір үлкен адамдай күтіп бізді шарманү жеңгеміз бар содан ә, ыыы кәдімгідей ет асқан бір арқа жарқа керемет әңгіме сосын кабинетін алып барды кабинеті деген ол кездегі сән еді ғой тұтас үлкен тұтас қабырғада кітап екен керемет жаңағы сөрелерге қойған сол бүкіл кітапханасымен таныстырды сол бір керемет әңгіме болғаны бар сағат аға авторларды қорғау несіне барды комитетіне барды сонда да жаңағы шақырады біз барамыз содан кейін айтады авторлық құқыққа байланысты жаңағы құқықтары қорғалмай жатқан адамдарды айтады сол ең соңғы айтайын дегенім сағат аға ә, телевидениеге жаңағы комитеттің басшысы ма сол барды ғой қазақ телевизиясы сонда ә, парыз мен қарыз деген хабар жүргізді сонда енді сол хабарға мені екі рет шақырды сонда мен бір ой айтады деп шақыратын болу керек мен қаншалықты ой йттым оны білмеймін енді мен өзім кішкене ауыр құрақ содан кейін асмамен мен енді асекеңмен бас қостық асмамен жаңағы босанбай тұрғанда кешіренді өмірдің заңы ғой ауруханаға түсіп қалып жүрдім сол мен ауруханада жатқанда сағат аға дүние салыпты деп төбеден жай түскендей болды бірақ ол кезде мен бара да алмадым кейін сол қырқына қарай бардым ау деймін өте қатты бізге өте үлкен қайғы болды өте қатты соққы болды бір қабырғамыз құлап қалғандай болдық қой бір баратын адамың жоқ айтатын адамың жоқ сол сағат ағаның қазақ руханиятын жалғыз маған емес жұрттың бәріне сонай қарым болды ғой деп ойлаймын соны қазір ойласам сағат ағамен 15 жылдай бірге жүріппіз да бір керемет кезер екен басқа сыншылардан ә, ерекшелігін айта отырайықшы бұл кісі бір масштабы кең мына планканы ә, биік алатұғын ыыы ә, сыншы болды ғой деп мен ойлаймын бұл кішкене осы бағытта ыыы ә, өзінің көптеген зерттеулерін жасады ғой қазақ әдебиеті ә, шетел әдебиетіне қатысты көптеген жақсы пікірлері бар болжамдары бар және осыған байланысты сіздерден сұрайын дегенім осы әдеби сында сағат әшімбаев мектебі қалыптасты ма мен қалыптасты деп ойлаймын өйткені сағат ағаның жаңа өзің айтпақшы аясы өте кең болатын ә, бір таңқалатыны енді бізде солай болуға тырыстық бірақ қаншалықты олай болып жүрміз білмеймін ол кісі бір жылт еткен жаңалық болса соны кітап болсын мақала болсын спектакль болсын ыы өзіміздің әдебиет орыс әдебиеті бар шетел әдебиеті бар бәрін бір бойына сіңіріп сосын оны трансформатор сияқты оны тарататын бір қызығы мысалы сағат аға кез келген мақаласын оқысаңыз оның жаңағы өзіңі айтпақшы кең болатын олң салыстырмалы талдаулар жасайтын мысалы қазақ әдебиетінің бір шығармасын талдаса ол мысалы орыс әдебиетінде қандай ол сияқты шығармалар бар оның контексті қандай шетел әдебиетінде қандай бар соның бәрін тұтас алып сосын оның теориялық негіздемесі мықты болатын да Айтаын ә, айтайын дегенім сағат енді қазір қарап отырсам қазақ әдебиетінде жөнімілік. бөлек абылай орыс әдебиетінде мына прибалтик әдебиетінде қарасам анинскийлермен кб затонскийлермен солармен пара пар болған ыыы ә, ана гачевтермен сондай сыншы деп есептеймін латын әдебиеті туралы айтады ғой латын әдебиеті болашақта бұдан да дамиды деп бізге үлгі етіп ә, айтатыны бар содан кейін ә, мына әдебиетпен қоғамды қоғамдық істерді саясатты барлығын ол бір арнаға бұрып бірімен бірін қатыстырып сөйлейтін еді ғой жазуның барлығында да сондай мысалы үшін мынандай сөз есінде қалып қойыпты енді біз кітаптан оқыдық қой жерінің кеңдігімен мақтану орынсыз деген бір сөзі бар екен мына біздің жерімізге Пәлембай, бельгия сиіп кетеді деп айтқаннан гөрі мына кішкентай ғана эстонияның кітап туралы істеп отқан жұмыстарын бізде істедік деп айтқан әлдеқайда мақтаныш дебі, дейді Жерінің кеңдігі ешқандай да ұлттық мақтанышқа жатпайды деген сөзі бар бұл қоғамдық санаға ләйла көп мән берді ғой қоғамдық сананың өсуіне біз енді абайды айтамыз ғой абай неге қазақты сынады дегенде абай өзіміздегі неге ә, мысалы үшін орысқа қарсы сөйлемеді дейміз сондай абайға қатысты айтамыз ғой сонда абай алдымен өзімізді тәрбиелейік өз ішімізді тәрбиелейік деген абайда мақсат болды дейміз сол сияқты сағат әшімбаевты да осындай бір үлкен алдына мақсаттар ұлттық мақсаттар қойған болу керек иә сағат ағайдың ол әдебиетті өзін жеке дара қараған адам емес ол әдебиетті мына қоғамдық тыныстың құралы ретінде қараған адам сондықтан ол кісінің кез келген талдауы кез келген мәселені айтуы үлкен ұлттық қоғамдық мемлекеттік деңгейлерден болып отырды ғой оның бір ерекшелігі де сол болу керек деп ойлаймын жалпы сағатаға аға өмірінің соңғы кезеңінде абайға көп жүгініп екі үлкен мақала жазды ақынның жанын жабырқатқан жайлар деп атауы да тегін емес яғни бұл өмірінің соңғы жылдарында көп сұраққа көп сауалға жауапты абайдан тапқан сияқты өзінің азаматты ұстанымы өзінің өмірнен алар тағылымы абаймен үндесіп жататындығы бізді әдебиетші ретінде қызықтырады Жалпы осы бағытта абайтанудағы сағат ағаның өзінің ізі бар жазған мақалаларының ішінде сұлтанмахмұттың сөзі бар ғой абайды оқы деген соны үнемі қайталап отырады содан кейін келтіретін цитаталарының барлығы абайдан толстойдан сондай ұлы адамдардан болып келеді бұл кісі жаңаға әлия айтқандай әдеби сынның мектебін қалыптастырумен бірге шынында да бір қоғамдық ойдың дамуына үлкен еңбек сіңірген сияқты иә үлкен қозғау салған сияқты сағат ағай бір мотор дейді ғой сондай сияқты еді да кәдімгі айналасының бәрін тұтас қозғалыста қаректе келтіріп отыратын мысалы ы жаңағ айттым ғой ол кісі әдебиетті сол үлкен қоғамдық ойтудың ұлттық идеологияның керек десең құралы ретінде қарады енді құрал дегенде бір ыы жаңағы дұрыс түсінесіздер деп ойлаймын сонда ол кісі мына қоғамдағы болып жатқан бір әрбір жасампаз нәрсеге өте сергек болады мысалы айталық ә, сыншының әртүрлі түрі бар ғой мысалы жазушының әр түрі бар ал бірақ ол кісінің бір ә, ерекшелігі бір жанның сондай сергектігі болатын да рухани сергек сағат ағайдың қалыптастырған мектебі ол қазірде өзің өзінің жалғасын тауып келе жатыр деп ойлаймын ол yeah. деген мына елдік мәселелерді айту елдік ұлттың мұңын мұңдау ә, жаңағы абайға қайта қайта жүгінетіні сол енді үлкен параметрлерден ғой деп ойлаймын абай толстой сондай үлкен ыыы ұлы ойшылдардан ұлы адамдардан мысалдарды көп келтіреді деді қой сонымен бірге ғабит мүсіреповтен үш рет сұхбат алады иә yeah? ғабит мүсірепов туралы үш бір триптих сұхбаты yeah, yeah. бар осы кісі айтн мүсүрепті неге сонша қатты жақсы де Басқаларда неге бөлік көрді деп ойлайсыздар басқалардан неге бөлек көрді деп ойлайсыздар сағат ағаның жалпы мына қазір аға ұрпақ қой ә, кезіндегі бір тағылымы олардың мысалы мынау мәдениеті да өзінің жаңағы ә, өзінен үлкендермен аға буынмен соларменен ә, жақсы қарым қатынас коммуникация орнатып олардың тағылымын ала білу оларға іні бола білу рухани іні бола білу олардың рухани көшбасшылығын мойындай білу білу сол тұрғыдан келгенде сағат ғабит ағаймен бір ерекше дос болған ә, онда мынау менің ойымша ғабит ағайды бір соншалықты ә, бір суреткерлік кінәздік болмысы ғой деп ойлаймын мхм суреткерлік болмысы жазушылар әртүрлі біреу трибун біреу үндемей жүреді мысалы ғабит ы тағдырына қарап отырсаңыз ол кісі үндемей жүріп күрескер болған адам ғой үндемейтін күрескер болған қаншама шаруалар жасаған баяғы қиын кезде мына иялылық ақсүйектік сонда да жақсы керемет бағалаған керемет бағала бұл айқайсыз жасалатын дүниелер ғой бізде жаңағы аттап кетсе айқайлап жүретін мен бүйттім дейтін бір адамдар болады ғой ал ол кісілер ол ол мен бірдеңе жасадым деген ол өзінің бір болмысынан өзінің бір қажеттілігі ретінде қараған ғой сонда сағат ағаның сол ғабеңменен жасаған сұхбаттарында тағылым өте үлкен ол енді мұхамеджан қаратаев атамызбен де керемет дос болды ғабит мүсіреповпен де қарап отырсаң бәрімен өте жақсы болған бәрімен енді мүмкін сондай сұхбаттар орай орайы келмеді ме бірақ ғабиңнің ана сұхбаттарда қарап отырсаңыз бір үндестік бар да сағат ағайда сондай бір айғайы жоқ сондай бір жылу көп жасаған шаруасы көп сондай еді ғой өзің жақсы білесің оралхан ағам ағамыздың бір айтатыны барды ғой ұлы дейді үндемей жүріп сындырар болу керек сондай мүсіреповке көп оралуының бір себебі ағаның өзінің сөзі бар бізде әсіресе эссе творчестволық портрет интервью полемика рецензия жанрының әлі бірізге түсіп дамымай отырғандығын көп айтады ол кісі мүмкін сол шығармашылық портрет жанрын дамытқысы келген шығар және енді ыы ә, классик жазушымыздың бүкіл жан жақты қырын ашқысы келген шығар деп ойлаймын мүсіреповке біраз баруы бұл кісі нағыз кәсіби сыншының символы ғой ол кісінің тағдыры елдің арасында бір аңыз оның бір жұмбақ жақтары да көп мына көлбай адырбекұлын әдейі шақырып отырмын ә, бұл ұлы тұлғалардың басындағы осындай бір құпия жайттарды зерттеп кітап шығарған адам осы сағат әшімбаевтың тағдырын бір анық қанық қып қысқаша айтып беріңізші сағаттың өмірі қысқа болды ол тағдырына да байланысты болды әсіресе мынау үкімет басына колбин келіп кеткен аралықтағы ең қиын кезең қазақтың зиялы қауымның басына түскен әсер қатты бұл желтоқсан көтерілісі болды бұл халыққ болды негізінде бұдан өткен халық зиялылары бар өтпеген халық зиялылары бар тіпті ұлтына қарсы шыққан да зиялылар болды бізде ал сағат соның бәріне тойтарыс бере отырып күрес жолына түсті былай сыншылығы да күшті ғой сынмен жүре берсе де болатын еді ғой қазақтың сын мәдениетін өте жоғары ұлттық сын мәдениетін жоғары көтеріп адам ғой асыл адам ғой оны жаңаы әлия ләйлә қарындасым айтып отыр ғой бәрі ал енді көлеке осы сағат әшімбаевтың желтоқсан оқиғасына қаншалықты қатысы бар соны айтыңызшы желтоқсан оқиғасына сағаттың тікелей қатысы бар кім рубикжан як деген сол телевидениеде істейтін жігіт мен сөйлестім сол айтады он жетісі күні таңертең телефон соғылды дейді ерте көтерсем ар жағында сағат ға екен дейді тез кел мынау иә тез кел алаңда жастар жиналып жатыр екен не мәселемен жиналып жатыр қойған бар не соны біл тез деп сөйттідейі содан жүгіріп келдім дейді сосын операторды іздесем әлі келмеген екен дейді жұмысқа содан өзім дереу аппаратты алдым да неге бардым дейді алаңға дейді жастар жан жақтан жиналып жатыр дейді ар жақта мына бейбітшілік көшесінен мына сәтбаев көшесінен ар жағына фурманов көшесінен осы алаң толып жатыр дейді лек леп болып келіп жатыр дейді соны жайлап түсірдім дейді түсіріп жатырмым бір кезде айқай шықты дейді ойбай не дейсің анау қазақтың қызын ұрып жатыр деген сол ә, сәтбаев пен желтоқсан көтерілісі жағынан жаңағы жастар келе жатқанда артта бір қыз қалып кетіпті соны бір офицер милиция офицері зеңгезердей сол жаңа ұстап алып қызды домалатп тепкілеп сабап ұрып жатыр екен соны анау жастар көріп қалып дереу артқа бұрылып анау бәрі анау неге келіп жабылып ана милиция, милицияға милицияны қуып жіберген жаңағы соны түсіріп жатқан кезімде артынан біреу келіп иығымнан қақты дейді сосын қарасам екі орыстың кісі екен дейді европалық нәсілдегі біреуі ұзын бойлы біреуі орта бойлы біреуі біреуіек жаңағы сол айтты дейді сен кімсің деп мен қазақ ә, телевидениесін деп айттым дейді сөйтсем саған кім рұқсат берд? берді дейді осындай бастығым рұқсат берді деп сонымен тапсырмасын келіп отырмын деп жоқ болмайды деп айтты әуелі сен мына үкіметтен ондай түсіру үшін рұқсат алу керек біз мәскеуден келген мемлекеттік қауіпсіздік комитетінің қызметкерлеріміз деп қалтасынан документін алып шығарып құжатын алып көрсетті дейді екеуі дейді сосын ана кассетаны бер деп айтты сосын кассетаны бере алмаймын деп айттым неге бере менің бастығым бар директор бар менің осындай телевидени ее ә, фидель деген сол кісіден рұқсат алыңыз пожалуйста беремін деп айтты дейді онда жүр деп айтты дейді содан сол неге келдік дейді кабинетке содан оның кісінің ыыы фидельдің кабинетін сілтеп жіберді дейді ана тұрған кабинетке барыңыздар деп сосын барды дейді мен дереу неге келіп сағатқа звондадым дейді сағат аға осындай жағдай болды бізді қауіпсіздік комитетінің қызметкер ұстап алып келіп жатыр деп сосын нұрбекжан сен саспа деп айтты дейді егер саған ыыы кім жұмысады де сағат ағам жұмсатды деп айтты әшімбаев жұмсады деп айтты оған өзім жауап беремін деп айтты дейді сен ешқана саспа деп айтты дейді сол мақұл деп сөйттім дейді солда жаңағы кім келді дейді фидель сөйанау менің кабинетімде екі қызметкер отыр мәскеуден келген жүр сені шақырып жатыр деп сосын бардым дейді барған кассета алайық деп айтты дейді сосын өзімде деп айттым дейді онда сол кассета әкел мына жерде көреміз деп айтты дейді не түсіргенің деп ір телевизор бар еді осындай сосын жаңағы федел айтты дейді жоқ бұл жерде көре алмайсыздар деп бұның арнайы орны бар бір бөлмесі сонда көресіздер ол үшін аппаратты дайындау керк сен барып аппаратты дайындай бер мен мына кісіерді алып амын деп айт соын жүгіріп келдім дейді сағатқа звондадым сағаттан ала алмадым дейді зайт екен дейді сосын дереу алдында алдында сағаттың айтқаны бар мына өте керек болады түсір деген дейді дереу алды, сол кассетаны алдым да анау неге қойып теріс айландырдым дейді сөйіп копиясын жасадым дейді содан жаңағы тықыржып жатырмын дейді қашан жаңағы айнанып бітеді дейді сол экрада ана келіп қалды дейді есікті қағып сосын дереу қиып жібердім дейді лентаны сөйтіп ананы дереу неме салдым дейді өзім жазғанымды сосын ана кассетаны лып бардым бердім дейді қолына мінекей деп сосын неге салды дейді көріп отыр дейді сөйтсем дейді как раз жаңағы милицияның жаңағ қазақтың қызын теккілеп ұрып жатқан жері мыналарда қалып кетті дейді суретін түсіре алмай қалдым дейді а басқасының бәрі шыққан дейді ана көрсетіп жүрген кадрдың бәрі осының кадры мынаның кадрі тарихи кадр бұл енді содан басқасы қайқта дейді басқасы жоқ деп айттым дейді өздеріңіз осыған деп қарай түсітпей қойдыңыз ғой деп жарайды жақсы деп кассетаны алып кетті дейді содан сағат ағама бардым дейді сағат аға мен бүлдірдім деп осындай кассетаны алып кетті қалай болады енді деп сосын жоқ сен бүлдірген жоқсың ештеңені сен үлкен іс бітірдің сен тарихи іс бітірдің ертең тарих үшін керек болады сен сол кассетаны маған әкеліп бер деп айтты сосын барып сағат аға бар, бердім дейді кассетаны алды да жаңағын неге орап бір қаңылтыр неге салып тықты дейді сосын артынан басқа біреуге болды одан кейін тағы біреуге беріп онау ауылдық жерге апарып тыққызған сағатты оны енді көздің қарашығындай қалды ертеңгі дәлел осы деп міне содан солай болды сонын кешке жақын ы ә, сағат аға маған айтты қазір сағат ыыы ә, түнгі сағат екіде жиналыс болады орталық комитетте сен кезекші машинамен мені келіп алып кет деп айтты дейді сосын жарайды деп бардым дейді сағат бір жарымда барып сағатты алып анау орталық комитетке барды дейді сол мына не жағынан қазіргі назарбаев көшесі ғой сол жағынан келіп еді тоқтатты дейдідары арға жүрмейсіздер жаяу барасыздар деп сосын жарайды деп бардық дейді сонымен ыы барсақ ол жерде жиналыс болмайды екен дейді анау кезінде балдар немен аттылады ғой жігіттер анау орданы содан қаймыққан болу керек жиналысты ыыы неге өзгертіпті ыыы абай мен ә, ленин проспектісі қазір достық қой соның қиылысындағы саяси ағарту үйін өзгертіпті жиналысты ы сол сол жерге баратын болып дейді содан машина кетіп қалған төте жолмен баратын болып дейді содан жаңағы ақордадан төмен түсіп келе жатқанымызда тұра мінбердің артында кішкентай ғана ненің үстінде бір топ қазақ қыздары отырған екен дейді көлікшең ғана дейді далада жиырма бес отыз градус аяз дейді соның көлен дірдектеп бір біріне үйісіп отырған дейді арсылдаған иттер жаңағы нелер қасында жаңағы милицалар өңшең қыбырлаған жаңағы қауып дейді ана айт дейді сосын айналайындар әй деп жаңағы сағат не қылды дейді қарап тұрды дейді сағат әшімбаев иә сағат әшімбаев сосын бір кезде анау милиция келді дейді бұл жерде тұрмаңыздар деп айтты дейді кетіңіздер айтты дейді бұл жерге тұруға болмайды деп содантағыкім сәкең бір тағы біраз сөз айтып қалды дейді анау сосын екіленіп шықты дереу ана бір киімдерін берсеңдерші деп иә иә содан жаңағы несін звондап неге айта бастайды осында бір екі не кетпей тұр деп рубик жаңа айтты сағат аға мына жерде қазір бізге не болмайды бұлар бәрібір істемейді оны айы жүріңіз төмен сүйқ деп сонымен төмен түскеніміз сол еді бір кезде бір қазақтың милиционер сосын әй шыраым сенің де қарындасың бар ғой тым болмаса анаған несін берсейші дейді көйлегін содан сәл ұза бергенімізде айқай шу шықты дейді қарасақ дейді жаңағы қазақтың жігіттері орыстың не ми, төбелесіп жатыр екен дейді милициялармен төбелесіп жатқан ғой сөйтіп бір жігіті ана жылқы киімдерін пальтоларын нақтырып жатыр екен қыздарға дейді содан сол қыздар жаңағы киімдерін киіп алған поштқа түсті дейді поштқа барсақ жайрап жатыр жастар қолдарын қайырып тастаған ет бетіне жатқан сонда сағат ағам айтты дейді айналайындар сендердің қорғаныштарың бола алмадық қой деп мына қалтасына былай қолын салып сала алмады дейді сосын ә, айтты й рубіжан менің қалтамда дәрі бар алып бер деді а содан жаңағы жиналысқа барған ғой сағат екіде жиналыс басталған ол жерде салғыз иманов сөйледі керемет сөйлеген кісі қазақтың мүддесін қорғап содан кейін камалине сөйледі деді камалие махровый национализм деп шықты дейді қазақтың несін жаң жеттер дейді Earth... Государų, сонда сағатам шыдай алмай кетті дейд сосын қасындағ жанға қолымды қыс деп айтты дейді жаңағы қолын қатты қатты қысамын дейді ананы сонда қалтырап дірілдеп отыр дейді да жаңағы сондайн жүрегіө сөйтіп ертеңіне жиналыс болдып тағы қасына ілесіп бардым орталық комитетте дейді сөйтсем онда жаңағы кім тұр екен дейді меңдібаев алматы облысың партия комитетінің бірінші хатшысы сосын тыр кен анау устинов альберт александрови устинов разумов тұр екен дейді о кепес орталық комитетінің несі иә содан yeah, солар тұр екен дейді соған мына кім сағат жүгіріп барды дейді ағам сосын жаңағы мирошина айтты дейді сен неге қазақтың қыздарын сонша қорладың шашынан сүйреп тепкілетіп мұндай мұндай зұлымдық бола ма екен деп ж не жасаған мына өткен жол деп сонда жаңа разумовский өйтіп қарады да мынау кім деп айтты дейді кімге альберт устиновке устинов айтты дейді бұл сағат әшімбаев деген ұлтшыл деп айтты дейді міне енді осы жерлерін осы естеліктерді бізде шет жағалап оқыдық енді тікелей сағат ағаның өзінің әдеби сын еңбектеріне келейікші әрине біз енді айта берсек өте көп ә, сын мақалалар жазған әдеби толғаулар жазған соның ішінде бір халықтың арасында көп сөз болып кеткен әртүрлі бір пікірлерге жетелеп кететін сындары да бар мысалы үшін мұқағали мақатаев туралы сыны бар иә ал ол мұқағали мақатаев туралы сынын не үшін жазғанын әркім әртүрлі айтады бірақ енді осы жерде шынымен де бір әдеби көркемдік осындай бір көзқарастар әдеби пікірталастардың бір қалыптасып жатқан кезі ғой деймін сындардың себебі біз мұқағали мақатаев туралы сынын көп айтамыз да басқаларды айтпаймыз ғабит мүсіреповті де сынапты ғабит мүсіреповтің мысалы үшін оянған өлкесін соның ы екінші жат қолында деген бөлімі бар ғой сол жөнінде айтқан сөзі бар екен бұл енді ыыы ұлпанды күткендей халық күткен жоқ соншалықты бір қызығушылық болған жоқ деп айтқан сөзі бар екен сосын әбдіжәміл нұрфейісовтің сең атты романы ғой енді бұрынғы шығармаларының жалғасы сол жөнде бұл өзінің уақытынан 5 он 15 жыл кешігіп шыққан роман осындай бір пікірлерінде ііі ә, ашық айтқан екен бұл кісі сондай бір өткір өтімді сөздерінде айтып жүрген ғой осы жөнінде не айтасыздар осы сын жөнінде бұл жерде енді біздің мына қазақ әдебиетінде жалпы қазақ әдеби сында бір жүріп жатқан процесстердің көрінісі біріншіден сыншы ол шығармашылық иесі ғой сыншының өзінің көзқарасы болады сыншы мысалы жазушыны ақынды тұтас контексте өзінің контекстіне қарастырады сосын ұлттық контексте әлемдік контекстте қарастырады сол тұрдан келгенде мысалы сағат ағаның сол жаңаы мұқағали мақатаевқа байланысты айтқан ы ә, пікірі ол енді ұйымдастырды деген біреулер жұмсады деген ұят нәрсе де мысалы сағат ағайлар ондайға баратын адамдар емес ол өзін сыйлайтын шығармашылығын сыйлайтын мұқағалиды сыйлайтын адамдар ғой бірақ қанша бір керемет ұлы ақындардың өзінде де қарап отырсаң бәрібір шедевр емес қой зейнолла серікқалиевті кімнің ілияс есенберлиннің романдары туралы әдейі ұйымдастырып айдап салған дейді мысалы зейнолла серікқалиев ол романдарды өте көркем балаған бірақ хрон, хроникалық роман деп айтқан бірінші определение берген да сол тұрғыдан келгенде жалпы мынау жалпы оқырманның арасында ма бір сондай сондай бір осы, осы осындай әңгімелер бір ыңғайсыз әңгімелер деп ойлаймын сондықтан сағат ағайдың сағат сыншының ағайдың сағат сыншының өзінің позициясынан Әм. алыстаған өзінің жаңағы бір былайша айтқанда құлжолық болатындай ол адам емес деп ойлаймын да сондықтан осындай бір Ә, нелерге бір тосқауыл -то -то қалай қойылады мен білмеймін бұл туралы мен бір мақалаларымда жаздым да енді бұл нәрсе сағат ағаның өзінің шығармашылық концепциясынан туындайды ғой оның концепциясы оның кітаптарының аттарында тұр мысалы шындыққа сүйіспеншілік дейді ыыы ақиқатқа іңкәрлік дейді сын шығармашылық қой ол шығармашылдың шығармашылығы сол келгенде сыншы ыыы ол тек қана шығарманы әшейін талдап жұртқа жеткізуші ғана емес қой ол жалпы қоғамдық деңгейді қалыптастыратын адам сондықтан ең бірінші жүсеке өзінің кейінгі бір екі хабарын көрдім мына білім деген мәселені көп айтасыздар да талант деген ол өз алдына бірақ өмір бойы білімді дүниетанымды ұштап отыру керек көрі. қой сол тұрғыдан келгенде ә, сіз кешіріңіз мықты ақынсыз ба жоқ жаңа бастаған ақынсыз ба сіздерге қойылатын сіз әдебиет әлемін шықтыңыз ба қоғамның алдына шықтыңыз ба сізде қалай дегенде де қойылатын талап биік деген тұрғыдан сол тұрғыдан жазылған дүниее деп ойлаймын мынау сағат әшімбаевтың өзі табиғат жаңағы бір айтқан сөзімізді қайталауға тура келеді бағана планканы жоғары алған дейміз ғой ыыы ол абайдың деңгейінде толстойдың деңгейінде ойлар пікірлер айтуға жетек, жетелейді ғой мүмкін осы тұрғыдан да туған болуы мүмкін иә біз осы жағын ескере бермейміз мүмкін okay, okay әрине ә, жаңа айтылғандай кәсіби сыншы бұл кісі шын мәнінде кәсіби сыншы және оның әдеби интуициясымен ғылыми танымды ұштастыра білген сынның барлық жанрын жазған барлық жанрдың жүгін арқалаған және кәсіби сыншы ретінде ы ә, публицистикалық пафос пен философиялық ойды ә, ұштастыра білген керемет кәсіби сыншы ғой жаңағы айтылған кейбір ыыі ә, классик жазушылардың өзіне сын айтуы ол кісінің шығармашылық принципінен туады қағидасынан yeah. туады кітабының атының өзі сондай өзінің көзі тірісінде шыққан кітабы сексен екінші жылы шыққан кітабы ол қарасатқа құштарлық деп аталады кейін дүниеден өткеннен кейін шындыққа сүйіспеншілік ақиқатқа іңкәрлік деген кітаптар туды сонда менің таңғалатыным құштарлық сүйіспеншілік іңкәрлік деген сөздер былай қарап отырсаңыз ғылыми бір әдеби сондай ә, термин сөздер емес сондай бір ерекше ә, басқа стильдің сөздері ол ә, кісі оны әкеліп сын жанрына мынау ғылымға алып келеді міне осы жерден ол жаңағы сынды сынға тек бір жақты қарамай тек қана азаматтық формуласы ретінде ғана қарамай жалпы әдеби тұрғыдан келгендігін көрсетеді сондай ақ ағаның өзінің бір сөзі бар мына жерде Сағатағаның ағаның сын мақалалардың жазылу формасы өте жұтаң жақты композициялық құрылымда жадағай деп қынжылады мүмкін сол тұрғыдан келген кезде жан жақты қарастыру ә, тіпті шындықтың айтылар жерінде үндемей қалмауды өзіне бір мақсат қылған шығар жалпы ол кісі мынау әдеби сындағы ымырашылдыққа қарсы болған кісі ы аннотация мен рецензияны шатастыратын сыншылар бар деп өзі қынжылып жазады және сынның барлық жанрларын дамыту керек екен сондай ақ жас сыншыларды тәрбиелеу баулу ісіне көп мән берген кісі иә мынау жаңағы мұқағали мақатаевқа қайта оралғым келіп отыр осы әдеби сын мақаласын бізде мына басқа әдебиеттердегідей көп зерттеу керек бізге мен бұл жөнінде марқұм рафаэль ниязбековпен әңгімелестім ол кісі біраз әңгімелерді біледі екен жаңағы айтқан нұрлан әлихан уәлихан қалижанмен осы тақырыпқа мақала жазған тағы басқа адамдармен әңгімелестім ә, мүмкін алдағы бір хабарларымыздың бірінде осы тақырыпқа біз оралармыз өйткені себебі бұл мынау ел айтып жүргендей жаңағы әлия өте жақсы айттыңыз бұл біреулердің бір үлкен топтардың жұмсауымен жасала қойды дегенге менің де ішімде күмәнім болды бірақ дегенмен де осы жерде бір үлкен әңгіменің Ә, шеті шығып тұр және ол әңгіме біз мойындайық мойындамайық жалпы қазақ әдебиетіне қатысты әңгіме деп қабылдауымыз керек қазақ әдебиетінің өсуі өркендеуі білім жағынан өсу өркендеу осы осындай мәселелерге мән беруіміз керек қой деймін сіздер айтып отқан әңгімелердің бәрі осы қарыз бен парызға деп тіреледі қарыз бен парызды шығаруының себебі сол кезде мынау Колбиның ыңғайында сөйлейтін ұлт зиялары болды бізде ол анау тілдің өмір бойы тіл зерттеп көйін академик ода да сол жастарға қарсы сөйледі мхм анау ұлттық мұра, мұрала ұра, ұлттық құнды аспаптарымызды теріске шығарған адамдар болды міне солар сондай сағатқа қат, қатты әсер етті де сахат енді өзі қарыз бен парызды сондай хабарды ұйымдастырды сондай хабарды ол ә, әрбір хабар устиновтың алдынан өтті әрбір хабар сайын устеновтен сөгіс алып отырды шын айтқанда ол осы хабар үшін устенов сағатқа қой деді тоқтатма хабарыңды деді сағат тоқтатқан жоқ жүргізе берді содан кейін болмағансң устинов колбинмен келісіп оны орталық комитеттің бюросына қарайтын болды сын сағаттан қалай өткенбіз иә сол бір сағат әшімбаевтың тағдырында да шешетін кез ғой бірақ енді дегенмен де осының барлығы жүрегіне салмақ түсіріп ақырында 44 қырық жасында сағат ағамыз өмірден озды біз енді сағат әшімбаев туралы енді әңгімені тауса әлия иә кейде бір ғана факті бір ғана дерек адамның ұстанымын позициясын болмысын бәрін ашып береді жарқыратып алдымызға жайып салады сағат ағайдың бір артықшылығы ма ерекшелігі өсежан нұрғалиев мысалы сол кезде бір әр сәрі болып қоғам үйтпей содан кейін жаңағы шоқан әлімбаев тағы да сондай сондай тағдырлар тұр сондай адамдар туралы көп жазып жұрттың алдына алып шығатын едім соларды қорғайтын иә қорғайтын к қор пәрмен шықты бүкіл басшыларды аттестациядан өткізсін деген соны остуденттереу қағып алады да сағат әшімбаевты аттеацияд өткізу керек құлату керек дейді орталық комитет сөйтіп оған мінездеме жасайды мінездеме жасағанда коллективде емес телерадиода емес өздерінде орталық комитетте өздері жасайды да соны апарып анау неге бекітіп аламыз дейді кәдімгі әкімшілік әміршілік жолмен қазақ ұл телевидениесіне бардып дейді қызметкерлер айтады оқыңыз дейді жобаңызды тыңдайық дейді ол оқиды жаңағы мезгілбаев деген сол жерде партия ұйымының хатшысы оқиды сонда жаңа жұрт өре түрігеді мынау н не дейді мынау мүлдем жат дейді сонда роза темірғалиева бас деген бастайды өзі коммунист мына мінездеме өте ол сағаттың несіне келмейді мынаның бәрі жала дейді сіздер сағатты құртайын деп отырсыздар сіздердің ойларыңыз сол екен дейді мен мына мінездемге қарсымын дейді тоқпанов деген жаңабек деген сол сөйледі тағы бірнешео нәсілді адамдар сөйледі о бәрі сағат жақтап шығады мыналарыңыз дұрыс емес біз мінездемені өзіміз жазып береміз дейді сөйтіп мінездемені өздері жазады сосын ана жанұзақов деген өк, не сол мінездемені алып кетеді орталық комиссиядан кейін ана жақта мен комиссияны өткіземін деп сосын барады да ертеңіне қайтып келеді қайтып келіп сосын айтады мына мінездемені біз басқаша жаздық енді сіздер не қылыңыздар деп ы көріңіздер деп отыз жетінші жылдың несін жасамақшы болған ғой ы бірақ сол ана мінездемені жұрт қабылдамайды Сон, сонда да ана айтады енді сағатты осы жұмысында қалдырдық сол сендерге жетеді дейді әдеби сындағы қоғамдық өмірдегі мемлекеттің ішіндегі ұлттың басындағы осындай жағдайлардың барлығы сағат әшімбаевтың жүрегіне ә, салмақ түсіргені айтпаса да түсінікті мен ойлаймын осы сағат әшімбаев туралы бір әңгіме басталып кетсе ә, шеті ағытылып кетеді оның шет жегі жоқ сияқты көрінеді бізге бәлкім біздің қоғамдық мен айналысып жүрген азаматтарымыз қаламгерлеріміз әдебиет сыншыларымыз бұл кісінің сағат әшімбаевтың әрбір жекелеген мақалаларын зерттеуі керек шығар сол жөнінде ә, бір үлкен жұмыстар атқару керек шығар сонда ғана ә, біз ә, сағат әшімбаевтың ұлтқа ә, жасаған еңбегін толық бойымызға ойымызға сіңіре алатын шығармыз деп ойлаймын бір хабардың аясына мұндай әңгімені сыйғызу қиын енді осы хабарымызда хабарымызды көруге мүмкіншілігі болмай қалғандар қайталап көргісі келетіндар абай тв ның ютуб арнасынан қарауларына болады кітап оқыңыздар ағайын